Оңыз Қазақстанда 36 жастағы әйел туған ұлын сабап өлтіріп қоя жаздады. Сайрам ауданына қарасты Ханқорған ауылының тұрғыны Назира Бекпаева 6 жастағы ұлы Мұратты миы шайқалып бір бүйрегі зақымданғанша тепкілепті. Дәрігерлер әрең дегенде аман алып қалған жеткіншектің өзі қазір жан сақтау бөлімінде жатыр. Ал жалғыз басты ана қамауға алынған. Туған ұлын өлімші етіп сабаған әйелдің ашуына не себеп болғанын әзірге ешкім айта алмай отыр. Алдыңғы қатардағы партаның бос тұрғанына осымен екінші күн. Мектепке дейінгі дайындық сабақтарына барып жүретін Мұрат әдетте осында отыратын. Тәртібімен де сабағымен де озат оқушылардың қатарында жүретін ол, туған анасынан таяқ жеп, ауруханаға түсіпті дегенде естіген мұғалімдерде аң-таң. Айтуларынша 6 жасар Мұрат қойдан жуас, ал анасы тым мейірімді көрінетін дейді. Онда ешқандай ауытқушылық, онда ештеңесін көрген емеспін. Баласына бар жағдайды жасаған. Сұраған заттарын алып беретін, түгел оқу құралдары түгел ода. Бұрын соңды Мұрат сабаққа келген кезде дене жарақаты көрінбеген бет әлпетінен қолынан ешқандай жерінен. Жексенбі күні 6 жасар ұлын өлімшетіп сабаған Назира Бекпаеваның өзі Қанқорған ауылындағы мына үйде тұрады. 8 жасар қызы және 6 жасар ұлымен бірге ағасының үйін паналап жүрген жалғызбасты ана жұмыссыз болған екен. Бірге тұратын туыстары үйінде болмай шықты. Ал ағайындары Назираның жастайынан әке-шешесінен айырылып, ата-әжесінің қолында өскенін айтады. Онша араласа бермейміз десе де енді алыс жақыны жиылып, қарындастың болысын өздері де қарамақшы. Қанша жүрегің ауырады? Қанша не болғаннан кейін оған қанша мен келіп кетеді, бірде көремін, бірде көрмеймін. Біз енді постоянно аңдып отырмаймыз, қанша ауылдас болғаным, мен туысқаным болғаннан кейін. Назираның өзі қазір қамауға алынған. Екінші сынып оқитын үлкен қызы туыстарының қолында екен. Ал анасынан таяқ жеп, о дүниеге аттана жаздаған Мұраттың өзі жансақтау бөлімінде есін бүгін жиыпты. Ми зақым деген, сол бүйректі зақым деген кома дейді, есің таңып қалшының ең ауыр жағдайы үшінші степінде, тыныс жетіспеуінің үшінші дәрежесінде болған, шок травматикалық геморрагиялық шокты келген. Дәрігерлер Мұраттың өміріне енді қауіп жоқ дейді, ал қамауда отырған анасы баласына неліктен тым қатыгездік танытқанын түсіндіріп жатыр. Мұраттың өзі толық сауығып шығам дегенше тірі жетім атануы да мүмкін, себебі үстінен денсаулыққа қасақана ауыр зақым келтіру бабы бойынша іс қозғалған Назира Бекпаеваны енді аналық құқығынан айыру мәселесі де қарастырылуда. Бекабиев Евгений Сергеенко, КТК, оңтүстік Қазақстан облысынан.